Сендер осы ойында ұтуларың үшін ана беттен бергі бетке өтулерің керек. Мен қазір-ақ өтіп беремін ғой бұл жерден. Қарап отырыңдар, мен қалай тез өтетінімді. Мынау кукла қазір артқа қарағанда мен сразу өтіп кететін боламын. Ал мен алдыға қарай шығып бастайын. Мынау кукла артына қарамай тез-тез шығып кетуім керек қой, е? Только қозғалмау керек кукла артына қараған кезде. Ей, Кронос, сен қозғалғың келмейтін ма? Мә саған. Ей, ешек, Кронос ойыннан шықты. Е, мынау Кронос өліп қалды ғой. Е, мыналар шынымен де бізді өлтіріп жатыр. Тез-тез мынаны ұтуымыз керек, әйтпесе біз де өлеміз. Е, ал мен кеттім, ал бастайын. Вуконг, сен қайда асығып баратсың? Тоқта. Ал сіздер біз тоқтап тұрған кезде астыға түсіп, каналға подписаться етіп кетіңіздер. Давай, Вуконг, тұр тез-тез. Е, Тимур, нормально жүгірсейші. Негр, қозғалма, шыда, шыда. А, сеттіртпей алған екен ғой бұны. Е, чё там, мен кете берем, давайте. Тез-тез осы ойынды ұтуым керекпін ғой мен қанша дегенмен. Мынау Қызыбек уже ұтып жатыр, мен де тез-тез арғы бетке жетуім керек еді. Ал енді кеттік скороспен, пиздец. Ема үлгердім ақыры дегенде. Е, біз жеңдік. Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер және колокольчик басуды ұмытпаңыздар. Е, біз ұттық және де бұл VR ойын болған сияқты ғой. Біз бұлай тез-тез жеңіске жеткен жоқпыз, бірақ қиын болды екен VR болса да. Мынау очкиді ақыры шешіп көрейін, ал не болады екен? Жоқ, мыналар шынымен де өліп жатыр ғой. Бұл қалай болғаны сонда? Ал мынау Вуконг неғып қашып бара жатыр, тым түсінбедім. Бұл да жеңген сияқты еді ғой. Ал енді бұлар бізді ойынға қатыстырып алып өлтірмекші болып тұр ма? Бұндай өміріңді ұрайын сенің. Мынау қызыл адамдардың іздеп тұрған тірліктері дұрыс емес қой негізі. Әлгі жолы келеден бекер ақ алдым мына нәрсені. Алмай ақ та қоюым керек еді, тыныш қана кете беретін. Бұл келеде бір жерден өзі алып, енді өзі де ұтылып қалып тұр ғой. Қарғыс атсын бұндай өмірді. Шынайы өмір емес бұл деген VR только. Барлық өмірім ойын болып кетті, тастайын бұндай өмірді. Сіздер лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер. Өлтіріңдер, өлтіргілерің келсе, мен бұл өмірді енді сүргім келмейді.